Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Қасым-Жомарт Тоқаев Словакия премьер-министрі Роберт Фицоға қастандық жасалуына байланысты бұл террорлық әрекетті қатаң айыптайтын және мұндай қараулықты мүлде ақтауға болмайтын мәлімдеді. Қазақстан мен Словакияны ұзақ жылғы достық пен өзара тиімді ынтымақтастық қатынастар байланыстырады. Бұл игілікті істе премьер-министр Роберт Фицо елеулі рөл атқарды. Президент тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Оқыс оқиға Гандлова қаласында болды. Саясаткер үкімет отырысынан кейін тұрғындар алдына шыққан кезде белгісіз біреу оған қарумен шабуылдаған. Қолда бар мәлімет бойынша үкімет басшысы екі оқ жарақатын алған. Бірі Фицоның кеудесіне, екіншісі ішіне тиген. Қазір премьер-министр ауруханада. Оның қандай жағдайда екені белгісіз, ал қастандық жасаған адам қамауда. Неміс кәсіпкерлерінің Қазақстан нарығына қызығушылығы артып келеді. Былтыр Германиядан тартылған тікелей инвестиция көлемі 64%-ға өсіп, 770 миллион долларға жеткен. Бұл рекордтық көрсеткіш. Екі тарап та қатынасқа қарқын қосуға ниетті. Қасым-Жомарт Тоқаев Германия экономикасы шығыс комитетінің басқарма төрағасы Катрина Класс-Мильхойзерді қабылдап, саладағы серіктестікті одан әрі нығайтуды талқылады. Ауыл шаруашылығы саласындағы ынтымақтастыққа ерекше назар аударды. Мемлекет басшысы бұған дейін орнықты егіншіліктің аймақтық орталығын құру жөнінде ұсыныс айтқанын еске салды. Президенттің пікірінше, бұл орталық еліміздің ауыл шаруашылығы әлеуетін барынша толық пайдалануға, инновациялық технологияларды енгізуге және оларды коммерцияландыруға ықпал етеді. Катрина Класс-Мильхойзер Берлин Еуразиялық клубының 40 жылдық мерейтойлық отырысына да қатысты. Жиында Қазақстан, Германия ынтымақтастығының дамытудың басым бағыттары талқыланды. Атап айтқанда, шикізат, өнеркәсіп және технологиялық салалардағы әріптестік туралы келісімді іске асыру және ауыл шаруашылығы саласындағы азық-түлік қауіпсіздігі мен әріптестік жай-жапсары сөз болды. Германия қазіргі таңда тасымалдау және өндіріс тізбектерінің тұрақтылығын арттыру мақсатында өзінің сыртқы экономикалық байланыстарын әртараптандыру бойынша ауқымды жұмыс жүргізуде. Бұл тұрғыда Қазақстан федералдық үкіметтің мақсаттарына қол жеткізуде негізгі серіктестердің бірі бола алады, деді Катрина Класс-Мильхойзер. Көктемгі егіс науқанын тиісті мерзімде әрі сапалы өткізу керек. Ақмола облысына жұмыс сапарымен барған Олжас Бектенов салаға жауаптыларға осындай міндет жүктеді. Үкімет басшысы көктемгі егіс науқанының барысын тексеріп, шаруалармен кездесті. Сонымен қатар бірқатар кәсіпорындарының техникалық базасымен танысты. Елімізде өсірілетін бидайдың 25%-ы Ақмола облысы шаруаларының үлесінде. Биыл диқандар 5 миллион астам гектар алқапқа дән себуді көздейді. Қазір егіс науқанының қызып тұрған шағы. Диқандар 60 миллион гектардай жерді игеріп үлгерді. Семенами полностью обеспечены. Тұқым қоры жеткілікті, арзандатылған жанар-жағармайды алдық. Қазір 4000 гектарға жуық алқапқа күнбағыс пен 1000 гектардан астам жерге дәнді дақылдар себілді. Бір мезетте егу алдындағы өңдеу жұмыстары жүріп жатыр. Шаруалар үкімет басшысына субсидиялауға қатысты сұрақтар қойды. Аспектенің жергілікті сала мамандарына жеңілдетілген несие мен диқандардың қажеттіліктерін толық қамтамасыз ету жөнінде міндет жүктеді. 580 миллиардов. Қазір 580 миллиард теңге бөлінді, оның 400 миллиарды ешқандай делдалсыз беріледі. Дизель отынымен де көмектесеміз. Мемлекет тарапынан барлық қолдау жасалады. Ал Көкшетаудағы жылу құбырлары 43%-ға ескірген, оны жаңартуға 9 миллиардтан астам теңге қажет. Осы мақсатта үкіметтен қосымша 816 миллион теңге бөлінді. Это позволит отремонтировать 2 паровых котла. Бұл бізге 2 бу қазандығын жөндеуге мүмкіндік береді. Қаладағы ескі жылу желілерінде жаңартамыз. Жалпы осы жөндеу жұмыстарын жүргізу апаттық жағдайды азайтуға және жылыту маусымында халықты жылумен үздіксіз қамтамасыз етуге жағдай жасайды. Қаладағы жылу орталығы 1998 жылы салынды. 56 мыңнан астам тұрғынды жылумен қамтиды. Үкімет басшысы жөндеу жұмыстарына тағы қосымша қаражат қаралатынын атап өтті. Алдағы уақытта тағы қаржы бөлуге тырысамыз. Бізде Көкшетау, Степногорск және Атбасар қалаларының жылу желілерін жаңғырту туралы жоспарымыз бар. Соған сәйкес жұмыс жүргізіледі. Премьер-министр Макинс құс фабрикасына да барды. Жыл басынан бері мұнда 20 мың тоннаға жоқ ет өндірілді. Қазір фабрика өз өнімдерін ішкі нарықтан бөлек Қырғызстан, Өзбекстан мен Ресейге экспорттайды. Ал мына зауыт жылына 90 миллион кірпіш шығарат, материалдық базасы жоғары деңгейде. Соңғы бір жыл ішінде өнім көлемі 16% артқан. Сапар соңында үкімет басшысы жергілікті билік өкілдеріне аймақ экономикасын дамыту мен тұрғындардың өмір сапасын арттыру бағытында жүйелі жұмыстар атқару қажеттігін тапсырды. Абзал Балтабаев, Виктор Поляны, Ақмола облысынан 24KZ. Екібастұзда техногендік сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Бұған құбыр желісі бөлігінің опырылуы себеп. Жергілікті биліктің мәліметінше қаладағы 50 жылдық көшесіндегі магистральды кәріз коллекторы әбден тозған. Соның салдарынан құбыр бойымен өткізу қабілеті едәуір төмендеп, көптеген сызат пайда болды. Апаттар жиіледі. Ақырында құбырдың жоғарғы бөлігінде топырақ опырылып түсті. Жауаптылар бюджеттен қаражат бөлінуі үшін төтенше жағдай режимін жариялауға мәжбүр болды. Жөндеу жұмыстарына 5 миллиард теңгеден астам қаражат керек. Екібастұздың 50 жылдығы көшесі бойынша өздігінен ағатын магистральды кәріз коллекторында оның ұзақ пайдалануы және құбырдың тозуына байланысты құбырдың лайлануы орын алды. 2023 жылдың шілдесінен бері құбырдың беткі қабатында 4 рет топырақ опырылып, одан әрі жылжуда және опырлау алаңы ұлғаюда. Ел шығысында сел қаупы күшейді. Өйткені таудағы мұздықтар ерей бастаған. Өлкеде 144 мариналық көл бар. Қазір мамандар осы су көздерін басты назарға алды. Себебі тау арасында түзілген бұл су қоймалары 11 елді мекенге қауіп төндіреді. Тек қана Қатон Қарағай аудан аумағында мұздықтан жиналған 98 көл бар. Рейдерде 30, ал Зайсанда 6 көл тұр. Әзірге ондағы су деңгейі қалыпты. Дегенмен маусымдық бекет қызметкерлері қыркүйек айына дейін қадағалайтын болады. Өйткені мариналық көлдер бөгетті жарып бір-біріне қосылса, жолындағысын жайпап өтетін жойқын күшке ие дейді мамандар. Маусымдық және бекеттеріміз ол 15-ші маусымдан бастап міне ашылды. Ол бізде сол аудандар бойынша Қатон Қарағай, Риддер қаласы, Зайсан ауданы бойынша барлығы 3 уақыт беріп отырады. Ақпараттарды судың сол деңгейін, жылдамдығын, судың ылғалдығын, соң барлығын беріп, түгендеп, осында орталық диспетчерлік бекетіне береді, біз арғарай Алматы қаласына жібереміз. Атырау облысы Махамбет ауданына қарасты Жалғансай ауылының тұсында республикалық Атырау-Орал тас жолын су басты. Көлік қозғалысы толық тоқтатылған. Махамбет ауылы мен Орал қаласына жолаушылар облыстық маңызы бар. Атырау-Индер тас жолы мен ортақшыл Махамбет көпірі арқылы қатынай алады. Қазір республикалық маңызы бар жолдағы қауіпті аймақта суды бөгеу жұмыста жүріп жатыр. Қазавтожол ұлттық компаниясының қызметкерлері тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырған. Жылойлықтар үшін жағымды жаңалық. Үйлері апатты деп танылған тұрғындарға арнап, мемлекет есебінен жаңа үйлер салынады. Бүлінген мүлік үшін де өтемақы төленеді. Құлсарлықтардың облыс аумағындағы кез келген елді мекеннен тұрғын үй сатып алуға мүмкіндіктері де бар. Бұл жөнінде Атырау облысының төтенше жағдай жөніндегі жедел штабы хабарлады. Зардап шеккендерден күні бүгінге дейін 3000-ға жуық өтінім түскен. Мамандардың мәліметінше, Жылой ауданында су басқан 2920 үйдің көп бөлігі судан құрғатылды. Ал 2667 тұрғын үй жай техникалық тексеруден өткен. 2600-ден астам баспанаға бағалау жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ су тасқыннан зардап шеккен аймақтарда жазғы мектеп ашылады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте оқу ағарту бірінші вице-министрі Наталья Жумадилдаева мәлімдеді. Ол төтенше жағдай кезінде қашықтан оқуға көшкен 2,5 мыңнан астам білім мекемелерінде жазғы сабақтар өтетінін айтты. Сондай-ақ Ақтөбе, Атырау және Солтүстік Қазақстан облыстарының бірқатар мектептерінде оқушылар аралық және қорытынды аттестациядан босатылған. Для 11-классников выпускные экзамены. 11-ші сыныптар үшін қорытынды емтихандар 28 мамыр 11 маусым аралығына жоспарланған. Аттестаттарда салтанатты тапсыру 12-15 маусым аралығында өтеді. Ал төтенше жағдай жарияланған өңірлерде оқушылар аралық және қорытынды емтихандардан босатылды. Оның ішінде Ақтөбе облысынан 9 мектеп, Атырау облысынан 3 мектеп және Солтүстік Қазақстан облысынан 5 мектеп бар. Енді шетелден аз кем ақпар. Американың Луизиана штатында дүлей дауыл соқты. Соның салдарынан 3 адам көз жұмды. Ондаған жарақат алды. Бұдан бөлек сағатына 153 шақырым жылдамдықпен ұйтқыған жел үйлердің шатырын ұшырып, ағаш пен электр бағаналарын құлатты. Қазір аталған өңірде 100 мыңнан астам тұрғын жарықсыз отыр. Өз кезегінде билік өкілдері апат зардабымен күрес жұмыстарын қолға алып, шығын көлемін есептеуге кірісті. ЮНЕСКО аясында алғаш рет дүниежүзілік метеорология күні аталып өтті. Мұндай бастаманы былтыр Қазақстан ұсынған еді. Іс-шараға әлемнің жетекші сарапшылары қатысып, метеорология ғылымының болашағын талқылады. Мамандардың айтуынша, бүгінде бұл сала өнеркәсіптен бөлек адамдардың өмір сүру сапасын жақсартуға, климаттың өзгерісімен күресуде септігін тигізеді. Еліміздің осы күнді Біріккен Ұлттар Ұйымы деңгейінде ресми түрде атап өтуді ұсынуда, сондықтан дейді делегация өкілдері. Мен ЮНЕСКО-ның халықаралық метеорология күнін құру және тану бастамасы үшін Қазақстанға алғыс айтқым келеді. Бұл біз үшін өте маңызды. Метеорология ғылымдар, технологиялық даму мен инновацияның негізі. Тұрақты дамудың 10 жылдығына кіргендіктен метеорологияны ілгерілету үшін барлық елдермен жұмыс істеуіміз керек. Соның арқасында технологиялық инновацияларды дамыта аламыз. Былтыр Қазақстанда отандық метеорологиялық қызметтің 100 жылдығы аталып өтілген болатын. Осыған орай елімізде метеорологтардың, экономикамыздың, қоғамымыздың әртүрлі салаларына дамуына қосып жатқан үлесі аталып өтуде және ЮНЕСКО деңгейінде де халықаралық аренада отандық метеорологияның деңгейі жоғары. АқШ Қытайдан импортталатын электромобиль, аккумулятор және тағы басқа көптеген тауарға тарифтерді еселеп өсіруге кірісті. Жарлыққа президент Джо Байден қол қойды. Ақ үй бұл заңның америкалық өндірушілерді қытайлық арзан импорттан қорғауға бағытталғанын айтады. Ресми Бейжің бұған наразылық білдіріп, қарымта шара қолданатынын ескертті. Мән-жайды меншікті тілшімізден білейік. Президент Джо Байден бекіткен заңға сәйкес Қытайдан әкелінетін электромобиль мен аккумулятордан бөлек компьютерлік чип, болат, алюминий, жартылай өткізгіштер, медициналық жабдықтар және тағы басқа тауарларға кедендік алым артады. Мысалы, күн батареяларынан алынатын баж салығы 1,50%-ға көтерілді, ал электрокөліктерге баж салығы 4 есе көтеріліп 100%-ға жетеді. Оларға қажетті литий-ионды аккумуляторларға 3 есе артады. Қытай үкіметі өз компанияларына әлі күнге дейін жартылай өткізгіштер электромобильдерге, күн батареяларына, тіпті қолғап пен бетперде сияқты денсаулық сақтау жабдықтарын шығарған үшін қомақты субсидия бөледі. Осылайша, қытайлық компаниялар арзан және артық өнімді тоқтаусыз шығарып, әлемдік нарықты жаулады. Басқа өндірушілерді әділетсіз сауда арқылы ығыстырды. Біз бұған енді жол бере алмаймыз. Байденнің айтуынша, Қытайдың арзан тауарлары ішкі өндіріске орасан зор зиян тигізіп отыр. Мысалы, Пенсильваниядағы болат зауыты тоқырап, бірнеше жылда 2000-ға жуық адам жұмыссыз қалған. Сондықтан Қытайдан импортталатын болат пен алюминийге 25%-дық баж салығы енгізілген. Ресми Бейжің Ақ үйдің бұл шешімін қатаң сынға алды. Бұл президент сайлауы алдында екі ел арасындағы сауда мәселесін әдейі көтеру деп айыптады. Біз АқШ тарапынан экономикалық және сауда мәселелерін ушықтыруда, Қытайға салынатын қосымша тарифтердің күшін жоюды, сондай-ақ жаңа тарифтерді енгізуді тоқтатуды талап етеміз. Қытай өз құқықтары мен мүдделерін қорғау үшін барлық қажетті шараларды қабылдайды. Жалпы АқШ былтыр Қытайдан 427 миллиард доллардың тауарын импорттаса, аспан асты еліне тек 148 миллиард долларға экспорттаған. АқШтың жаңа шаралары құны 18 миллиард доллар болатын Қытай тауарларының импортына әсер ететін болады. Жарлық 90 күннен кейін күшіне енеді. Айжан Сыдықова, 24KZ, Америка Құрама Штаттарынан. Павлодарда кәсіпкерлер мен балық инспекциясы ортақ мәмілеге келе алмай сот тасып жатыр. Кезінде Қарасор көлін 47 жылға жалғалған кәсіпкер оны тиімді пайдалана алмай, осыдан 2 жыл бұрын мемлекетке қайтаруға мәжбүр болған. Бірақ жақында ол су қоймасын сот шешіммен кері қайтарып алды. Сол екі ортада су айдыны басқа кісінің меншігіне өтіп, онда балық өнімдерін өңдейтін модульді кәсіпорын ашылады деп жоспарланған. Енді аумақтық балық инспекциясы көлді қайтарып алған бірінші кәсіпкерге қатысты жоғарғы сотқа кассациялық шағым түсірді. Павлодар облысы осыдан 30 жыл бұрын балық шаруашылығымен танымал еді. Жалғыз қашыр балық питомнигі жылына 1 миллион шабақ шығаратын. Тоқырау жылдары бұл сала құрдымға кетті. Қазір жергілікті нарыққа балық пен балық өнімдері сырттан жеткізіледі. Қарасор көлі облыс аумағындағы ең ірі су айдыны. Жалпы аумағы 4,5 мың гектарды алып жатыр. Ал осы көлді Жалғалған кәсіпкерлерге қойылатын басты талап ол балықтандыру, қыстың күні оттегімен байыту және көлдің айналасының тазалығын қамтамасыз ету. Бұдан бөлек табиғат пайдаланушылар су айдынына күзет қою шарт. Осы және өзгеде талаптар орындалмаған жағдайда кәсіпкермен арада келісім шарт бұзылады. 22 по 23 год. Балық инспекциясының қызметкерлері 2022 және 2023 жылдары осы су айдынында балық аулау ережелерінің 17 рет өрескел бұзылғанын анықтады. 3 қылмыстық құқық бұзушылық фактісін тіркеді. Барлық материал бойынша сот қаулылары қабылданды. 3 қылмыстық іске қатысты Май аудандық соты үкім шығарды. Аумақтық балық инспекциясының Қарасор көлін жалғалушымен келісімді бір жақты бұзуына осы оқиғалар себеп болған. Мұнымен келіспеген кәсіпорын директоры сот шешімін апелляцияға беріп, Павлодардың ауданаралық мамандандырылған экономикалық сотында жеңеді. Облыстық сот алқасының шешімімен Қарасор көлін қайтарып алды. Алайда осы аралықта аумақтық балық инспекциясы Қарасор көлін басқа адамның меншігіне берген. Сот шешімі шықпай тұрып, бұлар оны апарып ипі Қожабековке беріп қойған. Сондықтан мен оларға айттым балық инспекциясына. Неге маған жіберген сияқты бір жақты шешімді оларға жібермейсіңдер, бір жақты несі ойынша шартты бұзамыз деп. Жоқ, біз оларға жібере алмаймыз, біз оларда сот арқылы шешеміз дейді. Сол енді мына жерде осындай әділетсіздік болып тұр. Неге маған олар жібере алады, бір жақты сот несін жаңағыдай шартты бұзамыз деп. Ал ипі Қожабековке неге олар жібере алмайды оны? Комиссияның шешімімен бұл көл бекітілгесін бізге хаттама жіберілді. Осы хаттаманың негізінде облыс әкімінің қаулысы қабылданды. Бұл көлді осындай мерзімге, осындай субъектке, яғни бекіту ретінде. Яғни егер комиссияның шешімі болмаған жағдайда, сәйкесінше облыс әкімдігінің қаулысы шықпас еді. Енді Қарасор көлін ұзақ мерзімге жалғалған екінші тарап аң-таң күйде. 12 мамырда аумақтық балық инспекциясы онымен келісім шарттық міндеттемелерді бір жақты тоқтатып тастаған. Это решение принималось не отдельным человеком. Бұл жеке адам емес, бүтіндей комиссиямен қабылданған шешім. Сондықтан барлық процедура заңды болды деп айта аламын. Көл иесіз болғасын, балық инспекциясы оны бізге заң бойынша беріп отыр. Міне, осындай қиындықтарға кезігіп жатырмыз. Әсіресе грант мәселесі алаңдатады. Егер грант берілсе, оны қалай игеремін? Қарасор көлінде тәулігіне 2 тонна балық өңдейтін модульдік цех ашамын деп бір жыл бойы сенделген екінші кәсіпкердің де еңбегі осылайша зая кетті. Ал аумақтық балық инспекциясы көлдің заңды иесі кім болатынын нақтылау үшін жоғарғы сотқа жүгінді. Демек, бұл істің нүктесі әлі қойылған жоқ. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Кошкарбаев, Марат Егелеков, 24KZ, Павлодар облысы. Бұдан бұлай, Қазақстандағы алпауыт мұнай-газ компаниялары жалпы сомасы 240 миллион долларға дейінгі тауарларды тек отандық өндірушілерден алуға міндеттелді. Нәтижесінде елде 400-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылмақ. Астанада ірі компаниялар мен отандық тауар өндірушілер және қызмет түрлерін жеткізушілер арасында осындай келісім орнат. Тараптар өзара меморандумға қол қойды. Импортқа тәуелділікті төмендетудің арқасында ішкі бәсекелестік артып, елге жаңа технологиялар келеді. Жаңа өнім түрлері өндіріле бастайды дейді маман. Елімізде отандық тауар өндірушілерді қолдау жөнінде мемлекет басшысы бірнеше рет мәселе көтерген. Бұл мәселе парламенттің төрінде де бірнеше рет айтылды. Қыркүйек айынан бастап жұмыс тобы осы 3 компаниямен жүйелі түрде жұмысты бастап, оларға осы біздің қазақстандық өнімдерді алу жөнінде талап қойғанбыз. Міне осы жұмыстардың нәтижесінде және мемлекет басшысының, үкімет басшысының талабының арқасында бүгін біздер бірнеше контрактыларға қол жеткіздік. Шағын кәсіп иесі салығын оңай төлеу керек. Бизнес қауымдастығы осындай үндеу тастады. Яғни жүйе барынша оңтайланып, барлық алымдар бір төлемнің ішінде болуға тиіс. Сонда салық төлеушілер саны көбейіп, көлеңкелі бизнестің тамырына балта шабылады. Кәсіпкерлер жаңа кодекске тағандай өзгеріс енгізу сұрайды. Серік Селюбайұлы айтады. Көлік қызметкерлері қауымдастығының басшысы Медет Құрманов такси қызметімен заңсыз айналысатындар көп екенін айтады. Оған саладағы қағазбастылық кедергі. Сондықтан азаматтардың жолаушы тасымалымен ресми айналысуға құлқы жоқ. Біріншіден, жеке тұлғалардың жұмыс істеу механизмдері толық реттелмеген. Ал жеке кәсіпкер ретінде тіркелудің машақаты көп дейді ол. Декларация тапсыру керек. Менде 200 мыңдай табыс болды дегендей. Енді 200 мыңнан ол салық төлеу керек. Әлеуметтік төлеу бар, зейнетақысын алу керек, және де медицина жүйесіне де төлену керек. Енді оны есептеу керек. Осы табысына қарайды. Одан бөлек осы төрт жүйеге жалпы жеке платежка енгізіп төлеу керек. Енді жаңағы осы кісі жеке тұлға бұның бәрін жасалады ма, жасалмайды ма? Осыны сұрақтар көпті. Маман саланы реттеу үшін барлық алымдарды бір төлемнің ішіне енгізу қажет деп санайды. Сонда жүргізушілер табысын ашық көрсетуден қашпайды дейді ол. Бұл пікірді бөлшек саудамен айналысатын кәсіпкерлер де қолдайды. Олардың айтуынша қарапайым дүкен иесіне бухгалтерлік есептерді жүргізу қиынға түседі. Ал құжат қате толтырылса, жаза арқалау мүмкін. Сондықтан мемлекеттік органдардан жүйені оңтайландыруын сұрайды. Все, что проходит по кассовым аппаратам. Кассалық аппаратпен посттерминалдарда жасалған қаржылық операциялар туралы ақпарат сақталып тұрады. Мемлекеттік органдар осы деректердің негізінде бізге салық сомасын есептеп, хабарлама жіберсе, жұмысымыз жеңілдеуші еді. Себебі көп кәсіпкер қателік жіберіп алудан қорқып, арнайы маман жалдауға мәжбүр. Ал егер салық көлеммен келіспесе, құжаттарына барып қайта есептетуіне болады. Ал атамекен кәсіпкерлер палатасы жүктемені жеңілдету үшін салық кодексіне өзгеріс енгізу керек дейді. Ол үшін салық төлеушілерді үш категорияға бөлу ұсынылды. Алдымен өзін-өзі жұмыспен қамтушылар үшін автоматты түрде ұсталып отыратын бірыңғай төлем енгізу керек. Бірақ осы санатқа енген азаматтардың жылдық табысы 15 миллионнан аспауы тиіс. Ал шағын және орта бизнес үшін бір ғана төлем енгізілген жөн. Бірақ 400 қызмет түріне сәйкес келетін ғана кәсіпкерлер ол режимді пайдаланады, ал қалғандары пайдалана алмайды. Бұны біз ақ тізім принципі дейміз. Енді біз қазіргі таңда керісінше қара тізім принципіне өткіміз келіп отыр. Өйткені ақ тізімде өте көп жаңағы шекаралық қызмет түрлері бар. Мысалы, жаңағы бөлшек салықтың тізімін алып қарасаңыз, сондай қызмет түрлері өте көп. Әрі баршаға ортақ салық мөлшерлемесінің енгізілуі кәсіпкерлердің көлеңкеден шығуына түрткі болады. Сондай-ақ ірі бизнес өкілдерін кәсібін кеңейтуге ынталандыру механизмдерін енгізу керек. Нәтижесінде салық төлеушілердің саны артып, көлеңкелі сектордың үлесі азая түседі дейді сарапшы. Әзірге бұл ұсыныс жан-жақта сараланып жатыр. Егер мақұлданса, жаңа салық кодексіне енгізілуі мүмкін. Серік Селеубайұлы, Марат Егелеков, Бағдат Қайыркен, 24KZ. Қонаев қаласында IT-хаб жұмысын бастады. Бұл Астана хаб басқаруындағы 14-ші өңірлік филиал. Аумағы 430 шаршы метрді алып жатқан қос қабатты ғимарат толықтай заманауи техникалық құралдармен жабдықталған. Оқушылар үшін арнайы робототехника кабинеттер бар. Мұнда инновациялық жобалар әзірленіп, IT саласының қызметкерлері оқитын болады. Білікті мамандар жергілікті азаматтарға инвестиция тартуға және қаржылық есеп жүргізуге көмек көрсетеді. Бірінші маусымнан бастап фриланс мектебі құрылып, өзгеде білім беру бағдарламалары жүзеге асырыла бастайды. Хабқа бүкіл адамдар келіп, IT бойынша, IT саласында бағдарламалар өткізе алады. Стартап болам деген адамдарға стартап өз идеясын қалай енгізуге болатын бағдарламалар бар. Және де социальны программалар да болады. Әйелдерге, 30 жастағы қыз келіншектерге IT саласында жұмыс істеуге осындай түрлі-түрлі бағдарламалар болады. Мықты отбасы мемлекет тірегі. Бүгінгі халықаралық отбасы күні Батыс Қазақстан облысында бір қатар мазмұнды, тағылымды шаралармен айшықталды. Аймақ басшысы өнерлі, білімді ұрпақ тәрбиелеп отырған ата-аналарға алғыс айтты. Ал Салтанат сарайында неке қиып жатқан жас жанұяларға сый-сияпат көрсетілді. Орал өңірінде 14 мыңдай көп балалы отбасы бар. Ұрпақ тәрбиелеудің ұлы міндет екенін терең түсінетін 10 шақты отбасын бүгін облыс әкімі қабылдады. Солардың бірі Жұматаевтар жанұясы. 8-ші сыныпта оқитын балалары Бекзат жуырда Қызылордада өткен айтыста жарқырай танылыпты. Жүлдесін елге арнапты. Арнайы жүлде алған болатын, жүлде құны 100 мың теңге болатын. Жүлдемді алған кезде суға кетіп жатқан елім есіме түсті және соларға жүлдемді сынайын көмек қолын созайын деп. Ер адамдарға, яғни комбинзон суетке алып берген болатын. Ал Радамир Гулемба 7 жасынан бастап скрипканы серік еткен. Бірқатар республикалық және халықаралық байқауларда топ жарған. Біз баламызды мақтан тұтамыз. Облыста гран-при алды. Мәскеуде байқауға қатысты. Ұстаздарына және осы баламыздың талантын танытуға мүмкіндік берген елімізге алғыс айтамыз. Талантты ұл-қыз тәрбиелеп отырған отбасылармен кездескен облыс әкімі жастардың жан-жақты дамуына барлық жағдай жасалғанын атап өтті. Бүгінде 12 ауданда дене шынықтыру сауықтыру кешендері салынған. 5 отбасы орталығы болса, биыл тағы үшеуі ашылмақ. Мемлекет тарапынан атқарып жатқан жұмыстардың барлығы да осы Қазақстан халқына жасалып жатқан қызметтерін оны жақсы деседі. Ол әрбір семьяның, әрбір жаңа отбасының жақсы өмір сүруіне жасалып жатқан жағдай. Отбасы күні отау тіккен жас жанұяларда ұмыт қалмады. Осы бір айтулы күні неке қидырған жұптарға облыс басшылығы атынан сый-сияпат табысталды. Оралғасынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, 24KZ. Ал елордада 50 жылға жуық қазақ өнеріне қызмет еткен Вячеслав Өзбековке арналған фестиваль өтті. Ол ішекті аспаптар квартет кафедрасының негізін қалаушы Вячеслав Түркістанұлы Шуман және Бахтың фортепианолық шығармаларын орындап әлемді аузына қаратқан. Талай шәкірттерді тәрбиелеген ол көзі тірі болғанда $70-ке еді. Бүгін өнер үйесінің шәкірттері мен әріптестері еске алды. Вячеслава Түркістановича Узбекова. Вячеслав Түркістанұлы екеуміз бала күнімізден доспыз, оның өнерге адалдығы ерекше болатын. Ол қазақ өнеріне құрметпен қарат және адал еңбек етті. Қаншама шәкірттер тәрбиелеп шығарды. бүгін тірі болғанда $70-ке еді. Өзбековтың әулиеті Қазақстан мәдениетіне үлкен үлес қосты. Бүгінгі концертті өзінің шәкірттері істеп жатыр. Бүгін үлкен мерейтой, 70 жасына келген Вячеслав Түркістанұлы Өзбеков. Біз бәріміз қуанамыз, оның істеген жұмысы, істеген еңбегі Қазақстанға сіңген. Өзбекстан 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына қатысады. Бұл жайлы елдің спорт министрлігі хабарлады. Дүбірлі дода биыл қыркүйекте Астанада өтеді. Көрші елдің құрамасы айтулы аламаннан шет қалмауды көздеп отыр. Құрама мүшелері жаз айларында толық жасақталады. Оған дейін ішкі бәсекелерде өзара кіл мықтылар анықталады. Көшпенділер ойындарының бағдарламасына 20 спорт түрі енген. Соның ішінде мастер рестлинг, күрес, көкпар, арқан тартысында бәсекелер Өзбекстанда кең таралған. Оның үстіне алашапандағы айында көнеден келе жатқан атбегілік дәстүр бар. Осы істе қарабайыр жылқысының тұқымын сақтап, түрлі деңгейдегі бәйгелерде жақсы нәтижелерге қол жеткізген. Бұл бойынша Өзбекстанның спорт делегациясы. Бұл жарысқа Өзбекстанның спорт делегациясы мас-рестлинг, кураж, көкпар, белбеу күресі, арқан тартыс және садағат осынды бәсекелерге қатысады деп жоспарланған. Бүгінде көшпенділер ойындарына қатысты дайындық қолға алынып, онда лайықты өнер көрсетуге бағытталған шаралар жүргізіліп жатыр. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.